24-ші қысқы олимпиада ойындарының басталуына 4 күн қалды. Осы орайда еліміздің жас спортшылары мен танымал атлеттер жаһандық додаға қатысатын саңлақтарға сәттілік тілеп қолдау білдірді. Айта кетейік, 4 жылдықтың басты додасы 4-ші ақпанда басталады. Оған ел атынан спорттың 8 түрінен 34 атлет қатысады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та сол уақытта Бейжіңге жұмыс сапарымен барып, ақ олимпиаданың ашылуына қатыспақ. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли хабарлады. Әлем шынын бағындыру сенің қолыңнан келеді. Алға Қазақстан! Я хочу поздравить. Олимпиада ойындарына жолдама алған спортшыларды шын жүректен құттықтаймын. Қалайда жоғары өнер көрсетіп, елге жүлдемен оралыңыздар. Жарыс кезінде сіздерге соңына дейін қолдау білдіруге дайынбыз.